Негізі адамдардың барлығы оларды алдамағанға дейін, жаншып өтпегенге дейін және жүрегін жараламағанға дейін жақсы әрі мейірімді. Ақымақпен алыспа, жақсымен түс жарысқа, жеңілсең де жақсыдан, жеттім дей бер табысқа. Кез келген адамның өмірінде екі ағаш болады. Бірі бақыт ағашы болса, екіншісі қайғы ағашы. Осы екеуінің қайсысына көбірек көңіл бөлсең, өзің де сонысына лайық боласың. Егер де адам өз ауыртпалығын сезсе, демек ол тірі адам. Ал өзгенің ауыртпалығын сезген адам нағыз адам деген атқа лайық. Сенің өмірде жіберген қателерің, сенің күшің. Ағаштың тамыры неғұрлым қисық болған сайын, өзі де дауылдар мен аяздарға шыдамды келеді. Нағыз бақыт дегеніміз жүрек тыныштығы. Біліңіз, сізді бекер ренжіткен адам сіздің жамандығыңызды өзіне сіңіріп, өз бойындағы бар жақсылығын сізге береді. Тіліңді байлығыңды қорғағандай қорға, сонда өзіңе қатысы жоқ нәрселерді сөз етіп, жүрегіңді былғамайсың. Біреудің мінін көргенше, жамандығын тергенше, өз ойыңды мазалап, өз бойыңды тазалап, өзіңмен алыс өлгенше. Бүгін уақыт жоқ дейсің, ертең көңіл күйім жоқ дейсің, ал тағы бір күні өзің де жоқ боласың. Сондықтан ештеңені ертеңге қалдырмай, бүгінгі күнмен өмір сүр. Әйелінен сескенген бауырына шай іш демейді. Біреуге ақыл айтардан бұрын өзіңізде сол ақылдың барына көз жеткізіңіз. Себебі ақылды сымақтардың кесірінен шын ақылдылар еленбей қалып жатыр. Қалағаныңды адамнан сұрама, Алладан сұра. Адам берсе міндет қылар, бермесе күлк етер. Алла берсе нығмет, бермесе хикмет. Жаманнан да жақсы туар, адам айтса нанғысыз. Жақсыдан туған жаман бар, бір аяқ асқа алғысыз. Жақсы адамдар қателессе, қатесінен сабақ алар. Жамандар қателессе, өзгеден өш алар. Алланың бұйырғаны өз уақытында болады. Ешқашан ерте емес, ешқашан кеш емес. Бастысы сабырлық пен сенім. Арсыздық әлсіздердің қаруы. Бар нәрсені бетке айтатын адамдар ешкімді сыртынан сөз етпейді. Өмірге жақсы көңіл күймен қарайтын адамдарды ақмақтардың немесе аңқаулардың қатарына жатқызуға болмайды. Негізі адамның бәрі табиғатынан мықты. Бізді әлсіз ететін ол өзіміздің ойымыз ғана. Жасың ұлғайып, ақылың кірген сайын айналаңнан дос табуда қиынға соғады. Бүгін сезінген ауыртпалығың ертең күшіңе айналады. Көп адамдардың бақытсыздығының негізгі себебі олардың не қалайтынын өзге түгілі өздері де білмеуінен. Балалықпен қоштасарда өзіңізге оның жұрнақтарын алып қалуды да ұмытпаңыз. Өміріңді сені биікке ұмтылдыратын жандармен толықтыр. Сені төменге түсіргісі келетіндер онсыз да табылады. Егер жүрек таза болса, тілден әдемі сөздер шығады. Біз жауапкершілікті өз мойнымызға алғанда, уақытты босқа өткізуді доғарып, шынайы өмір сүре бастаймыз.
Ақмақ бұзуға барда түзеуге жоқ. Ақмақпен астаспа, ақылдымен қастаспа. Ақмақ алғыс алмайды, алғыс алмаған алысқа бармайды. Ақмақ атқа мінсе, өзін төре санар. Арықтың сорпасында дәм болмайды, ақмақтың сөзінде мән болмайды. Өмір шыңға шыққанмен бірдей, асықпай шығасың, зымырап түсесің. Кім өмірді қадірлей білмесе, ол оған тұрмайды. Мақсатыңа ұмтылу кезінде әлемде саған қарай жылжиды. Неден қорқсаң, соған қарай жүр. Өйткені қорқынышқа қарсы тұрар күшті сол жерден табасың. Өмірдегі ең маңызды нәрсе басқалардың айтқанына қарамастан өзіне ғана сену. Егер кері шегінсең, түбінде өкінетін боласың. Сол үшін батылдана алға ұмтыл. Ертең жоқ, кешіктірмеңіз, қазір жасаңыз. Бір түрлі болудан қорықпа. Сені біреу кері итерді екен деп, өзіңнен бас тартпа. Біреудің сізге көмек бергеніне келіскеніңіз, ол сіздің берілгендігіңізді білдірмейді. Сіздің бұл өмірде жалғыз емес екендігіңізді білдіреді. Қателіктен қорқудың өзі қателік. Егер сіз қателік жібермесеңіз, онда сіз тым қарапайым мәселені шешіп жүрсіз, және бұл үлкен қателік. Адамды сындыру үшін онымен арпалысудың қажеті жоқ. Жай ғана оның айналысып жүрген ісін көзге ілмей қойсаң болғаны. Біз қол жетпесті қуып жүріп, мүмкін еместі жасап шығамыз. Адамның негізгі міндеті күнелту емес, өмір сүру. Адамдар 12 сағат емес, баспен жұмыс істеуді білмейді. Құрметті көрермен, арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Көріскенше күн жақсы.